Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Хикмет телерадиостудиясы ұсынады. Серікбай Қажы Ораздың «Тәпсір тұнығы» аудио кітабы. Ағла сүресі. Ағла сүресі меккелік сүрелер қатарына жатады. Сүреде төмендегі мағыналар қамтылған. Біріншіден, Алла Тағаланың кейбір сипаттары және Алла Тағаланың құдіреті мен жалғыздығы. Екіншіден, уахи және елшілердің соңғысы Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалям түсірілген Құран жайы және оны пайғамбарға жаттап алуды жеңілдеткендігі. Үшіншіден, ояу жүректер пайда алатын көркем насихат. Бұл насихат бақытты да иманды жандарға күш береді. Сүреде Алла Тағаланың мінсіз екендігі баяндалуда. Ол Алла барша мақлұқатты жаратушы, хәм ғажайып етуші. Ол бейне беріп, оны көркем етуші. Жер бетіне көп шөп пен өсімдіктер шығарушы. Соңында уахи және Құран жайлы әңгіме өрбейді. Алла елшісіне саллаллаху алейхи уассалям бұл қасиетті кітап Құранды жаттауды жеңілдеткендігі және оны ешқашан ұмытпайтындығы сүйіншілеп хабарланады. Құранда адамдардың есіне салу жайлы иләхи әмір берілуде. Себебі Құранның нұрынан мұсылмандар күш алады. Ал насихатынан тақуалар ғибраттанады. Сүре соңында өзінің күнә қателіктерден арылтқан және ізгі амалдармен жуып шайған адамның жетістікке жеткендігі баяндалады. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى محمد أسا أولق ربنن اسمن أولقتا أي محمد أولق ربن دا ظالمدر айтқан кемшілік пен нұқсан сипаттардан пәктеп мінсіздігін дәріпте. Ибн Аббас, Алла одан разы болсын, риуаят еткен хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям осы аятты оқығанда менің ұлық Раббым кемшілік атаулыдан пәк деген. Аллази халақа фасауан. Ол жаратып теңестірген. Ол Алла Тағала барлық мақлұқатты жаратқан және оларды өте кемел түрде жасаған. Жаратылысты ерекше көркем кейіпте жаратты. Әлемдегі бүкіл тіршілік жаратушының барлық нәрсені білуші һәм ерекше дана екенін көрсетуде. والذي قدر فهدى. Және де алдын ала белгілеп бағыттаған. Ол Алла әрбір жаратылысқа ақыл мен сана таңданатындай етіп, өзіне тән ерекшеліктер мен қасиет берген. Сондай-ақ, адамзат әлемді өз игілігіне пайдалану үшін, оған ақыл мен ой сана беріп, жол көрсетуде. Адам өсімдік әлемінің ерекшелігі мен қасиеті жайлы ой жүгіртсе, жер қойнауындағы байлықтың пайдасына зер салса, сол өсімдіктен емдік дәрі-дәрмек, ал қазба байлықтан өміріне қажетті өндіріс құралдарын жасайды. Егер Алла Тағала адам баласына осыларды қалай пайдалану керектігін ақыл ойына салмаса, қараңғылықтан көз ашпас еді. والذي أخرج المرعى. Һәм жайылымдарды шығарған. Ол Алла Тағала жануарлар жайылып қоре кететін жасыл жайлауларды жаратты. فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَى. Сосын оны қап-қара қоқымға айналдырған. Бұдан кейін жасыл шөпті қап-қара қураған күйге айналдырды. Жасыл шөп шұрайлы да қоректі еді. Жайлаудың шөбі күйіп кетсе, ешбір пайдасы болмайтындығы жасырын емес. Әлемнің әрбір жаратылысын кемел еткен құдіретті Алла, нұқсан және кемшілік атаулыдан пәк,
мінсіз. Сануқуриука фала тансә. Мухаммед, біз саған Құранды оқытамыз, және сен оны ұмытып қалмайсың. Уа, Мухаммед, бұл Құранды сенің көкірегіңе орнықтырамыз. Оны әсте ұмытпайсың. Илла ма ша Аллах, иннаху яъламул джахра ва ма яхфа. Бірақ Алланың қалағанын ғана жадыңнан шығарасың. Негізінде ол жарияны да, жасырылғанды да біледі. Алайда тек Алла Тағала қалаған жайтты ғана ұмытасың. Осы аят пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям мұғжизасы. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям оқу және жазуды танымаған кісі еді. Соған қарамай, өзіне Жәбірейіл алейхиссалам оқып берген аяттарды мүлде ұмытпайтын. Бұл ұлық кітапты ешбір үйретусіз, қайталаусыз ұмытпай жаттап алуы оның пайғамбарлығының ең айқын дәлелінің бірі. Ибн Касир, бұл Алла Тағала тарапынан пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалям берілген уәде. Пайғамбарға Құран аяттарын ешбір ұмытпайтындай етіп оқып беру дейді. Расында ол Алла пенделердің жария және жасырын амалдарын толық білуші. Алла Тағалаға жер мен аспанда ешбір нәрсе беймәлім емес. Уану яссирука лиль-юсран. Және де біз саған оңай болғанда жеңілдетеміз. Расында сені біз жеңіл және аса оңай шариғатқа бағыттаймыз. Ол аспаннан түскен барлық шариғаттардың ең жеңілі һәм ыңғайлысы. Бұл ислам шариғаты. Фәзәккір инна фәәтіз зікран. Естеріне салу пайда беретін болса, насихат ет. Уа, Мұхаммед, Құран мен олардың есіне сал. Өйткені бұл насихатпен еске салу оларға пайдалы. Ибн Касир, осы аяттан білім беру, тарату әдебін үйренеміз. Білімді лайықты адамнан басқа біреуге табыстамаймыз. Әли радиаллаху анху айтқандай, сен ақылы жетпейтін адамдарға бір хадис айтар болсаң, айтқаның олардың кейбіріне фитна, яғни бүлік болады деген. Сондай-ақ ол кісі, адамдарға олардың танымына сай білім жеткізіңдер. Әлде сендер олардың Алланы және елшісін өтірікші дегенін қалайсыңдар ма деген. Сәйәззәккәру мәйін яқшәм. Әлде кім Алладан қорықса, есіне үгіт насихат алады. Бұл еске салу насихатынан Алла Тағаладан қорқушы тақуа жан ғибрат алады. Ваятаджаннабухал ашқа. Ал ең бақытсыз болған ғана өзін аулақ ұстайды. Ал бақытсыздық батпағына батқан шектен шыққан кәпір насихатты қабылдаудан бас тартады. Әлләзі яслән нәр әл-күмран. Ол бақытсыз, зор тозаққа салынады. Ол бейбақ, жанып тұрған жәһәннамға тасталады. Хасан, үлкен от, ақыреттегі от, ал кішкене от, дүниедегі от деген екен. Сәмма ла ямуту фиха ва ла яхья. Сосын ол онда өлмейді де, өмірде сүрмейді. Ал тозақ отына түскен бейбақ өліп, жаны жай таппайды. Және де тыныш бір тіршілік те жоқ оған. Ол мәңгі азапқа душар болмақ. Қад афлаха мән тәзәк. Анығында өзін тазартқан, мұрат
мақсатына жетті. Нәпсісін иманмен тазалаған және Алла Тағала алдындағы амалын ықыласпен орындаған жан жамандықтан құтылады. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى Және Раббысының атын еске алып, намаз оқыған. Ол тақуа адам Раббысының ұлылығы мен құдіретін еске алып, Алла Тағаланың әміріне бой ұсынып, намаз оқиды. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا Алайда, сендер дүние тіршілігін артық көресіңдер. Алайда, уа адамдар, сендер мәңгілік ақыреттен пәни дүниені артық көресіңдер. Дүниемен әлек болып, ақыретті ұмытып кетесіңдер. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى Ал ақырет, мәңгілік өмір, қайырлы да тұрақты. Бірақ, ақырет дүниеден қайырлы әрі мәңгі. Өйткені дүние пәни, ал ақырет мәңгілік. Ал мәңгілік қашан да пәниден артық. Қалайша ақылды жан пәниді бақидан абзал көрмек. Ибн Масуд радиаллаху анху өз жолдастарына осы аятты оқып беріп, біз не үшін дүниені ақыреттен артық санайтынымызды білесіңдер ме деді. Жолдастары жоқ десті. Ибн Масуд радиаллаху анху, өйткені дүние бізге өзінің тағамын, сусынын, әйелдерін, рахаттары мен қуанышын жылдам ұсынды. Ал ақырет болса, бізден тасада тұр. Сондықтан, біз жылдам келген нәрсені жақсы көріп, кейін келетін нәрседен бас тарттық деген екен. Инна хаза ла фи сухуфил уна. Негізінде бұл бұрынғы жазбаларда бар. Сухуфи Ибрахима ва Муса. Ибрахим мен Мұсаның жазбаларында. Сүреде айтылған бұл насихаттар көнеде Ибрахим мен Мұсаға алейхиссалам түскен парақшаларда да бар. Бұл бұрынғы және қазіргі шариғаттардың келіскен мәселесі. Аталмыш насихат Құран кәрімде болғандай әуелгі қасиетті кітаптарда да жазылған болатын. Аятқа қатысты жайт. Мұсаның алейхиссалам парақшалары Таурат емес. Риуаят бойынша Мұсаға 10 парақша түсірілген. Оның барлығы да ғибратты әңгімелер. Әбу Зар радиаллаху анху, мен Алла елшісінен саллаллаху алейхи вассалям, Мұсаның алейхиссалам парақшалары жайлы сұрадым. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям, оның барлығы ғибратты әңгімелер. Өлімнің ақиқат екеніне көзі жеткен адам қалайша қуанады. Тозақтың барлығын білген адам қалайша күледі. Дүниенің және ондағы барлық нәрсенің құбылмалы екенін көре тұра, қалайша одан рахат іздейді. Тағдырға сене тұра, қалайша балашат. Қияметте есеп қисаптың болатындығын біле тұра, қалайша жақсылық амал етпейді делінген. Садақаллаху аль-азим.